Астана опера театрының вокалистері әйгілі композитор классиктердің опералармен романстарынан ариялар, дуэттер орындады. Орыс музыкасының сүйікті шығармалары деп аталған концерт театрдың камералық залында өтті. Русская музыка — это вообще огромный пласт. Орыс музыкасы әлемнің қай мемлекетінде болмасын жоғары бағаланады. Мен Римский-Корсаковтың сирек орындалатын направник ариясын шырқаймын. Мен үшін бұл үлкен мәртебе. Дубровский операсының ариясы да сирек орындалатын туынды. Мен оны Астана операның сахнасында оркестрмен бірге орындауды армандаймын. Ал бүгін оның рояльмен сүйемелденетін нұсқасы ұсынылады. Кеште сонда көрерменнің сүйіп тыңдайтын «Сомнение», «В крови горит огонь желания», «Адель», «Серед шумного баласында» белгілі романстар да орындалды. То, что сегодня будет звучать, это произведение, это шедевры. Бүгін орындалатын шығармалардың барлығы нағыз шедеврлер. Біз оларды бала кезімізден білуіміз керек деп санаймын. Мәселен, Глинка, оны тек Қазақстанда ғана емес, бүкіл әлем біледі. Сондықтан біз осындай туындылардың жиі орындалғанын қалаймыз. Во всем мире это признанные композиторы. Сонымен қатар концертте атақты опералардан үзінділер де орындалды. Олар Чайковскийдің Евгений Онегин операсынан Ленскийдің ариясы, Римский-Корсаковтың Патша қалыңдығы операсынан Марфаның ариясы, және Садко операсынан үндістандық қонақтың жыры. Негізгі міндет көрермендерге автордың ойына сәйкес туындының бар қыр-сырын жеткізу. Әрбір шығарманың өзгешелігін, шағын бөлшегін немесе музыкалық екпінін барынша дәл беру, дейді театр солистері. Алматыда белгілі суретші Қуаныш Базарғалиевтің жеке көрмесі өтті. «Единство и борьба противоположности» деп аталған жоба автордың бұрын соңды көрсетпеген 13 туындысы кірген. Как вы можете видеть по этой работе? Мына жұмысыма қарасаңыз, мен төрт түсті, екі дүниені, екі идеологияны салыстырып, оларды ортақ композицияда біріктіргенімді көресіз. Автордың еңбектеріне қарап, оның аты шулы «Когда все люди были казахские» және «Қошқар мүйізім» серияларынан жаңа мағына үзде үстінде екенін аңғаруға болады. Но тут действительно продолжение моей... Расында да, мен «Қошқар мүйіз» ойы арқау болған «Қошқар мүйізім» бағытында терең зерттеу жұмыстарын жүргізіп келемін. Ол тақырып әлі толық қамтылып біткен жоқ. Мен ол туралы әлі де біраз нәрсе айтуға болатынын сеземін. Суретшінің айтуынша, ол өз еңбектерінде батыс пен шығыс өркениетін, америкалық абстракционизм мен қазақтың дәстүрлі ой өрнектерін бетпе-бет қойып салыстыруға тырысады. Бұл жолы суретші графикалық күресті түстер арқылы көрсеткен. Айта кетейік, көрме Алматыда 15 мамырға дейін жалғасатын болады. Қарағанды академиялық музыкалық комедия театрының сахнасында Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрының солистері өнер көрсетті. Классикалық музыка кеші театрдың көркемдік жетекшісі Гүлнар Жидилованың шығармашылық жұмыс тәжірибесіне 30 жыл толуына орай ұйымдастырылған. Очень требовательная, можно сказать. Қарағандылық көрерменнің алдында өнер көрсету қашанда уайымға толы, себебі жергілікті жұрттың өнерге деген талғамы өте жоғары. Оған қоса мен өзім де осы қарағандылық көрерменнің қатарында болдым. Бала кезімде дәл осы театр гастрольдік сапармен Қарағандыға келгенде ата-анаммен бірге келетінмін. Сонда болашақта осы театрдың бір бөлігі болатынымды еш ойламаған да едім. Гүлнар Жидилова Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қайраткері. 1997 жылы фортепиано классы бойынша музыкалық мектепті тәмамдаған. Тәттімбет атындағы Қарағанды музыкалық училищесінде оқыған. 1987 жылдан бастап ол Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрының концертмейстері қызметін атқарып келеді. Біздің концертмейстер Гүлнар Жақан қызы көптеген белгілі дирижерлармен бірлесіп жұмыс істеген. Мәселен, КСРО халық артисі, белгілі Фуат Мансуров, Қазақстан мен Татарстанның халық артисі, Ренат Салаватов, италиялық дирижерлар Аква Виви мен Мазини. Айта берсек, өте көп есімдерді атауға болады. Кеште сондай-ақ театрдың солистері Гүлзат Дауырбаева, Жәмиля Баспақова, Халит Нұралиев өнер көрсетті. Белгілі опера әншілері әлемдік және орыс классикалық шығармаларымен қатар әйгілі ретро-фильмдердегі әндерді де шырқады.